Ирактағы Күрдістан даулы жерлерге қатысты келіссөз жүргізуге дайын екенін мәлімдеді. Автономиялық территория парламенті басшыларының орынбасары Джафар Ибрагимнің айтуынша, егер Киркук тұрғындары қарсы болса, Біріккен ұлттар ұйымының бақылауы арқылы Иракпен келіссөз жүргізбек. Бағдат пен Эрбил арасындағы кикілжің мұнайға бай Киркук провинциясы үшін болып отыр. Өйткені бұл аймақтың тұрғындары Күрдістан өткізген тәуелсіздік жөніндегі референдумда дауыс берген. Алайда Ирак билігі бұл саяси шараны заңсыз деп таныды. Естеріңізге сала кетейік, күрд жасақтары 2014 жылы Киркук провинциясына бақылау орнатқан. Біз күрт тарапын даулы аймақтарды бірлесе басқаруға шақырғанбыз. Алайда оларға мынадай талап қойдық. Киркук провинциясы федералды үкімет қарауында болуы тиіс, бірақ өтінішімізді қабыл алған жоқ. Мен қайтадан біздің ұсынысымызды қайта қарауын сұраймын. Аймақты басып алып, адамдарға өз жерлеріне қайтуға мүмкіндік бермеу өте өрескел жайт.